жалпы нұрик мына ісі жоқ екен да байқасақ бір рет жасағаннан шықты өте оңай ерік сіздерге давайте мен мынандай бір ұсыныс жасап сондықтан құры бір затты сіздерге полияда жасап көрсетіп отқан жоқпыз құрметті достар міне бір жарты сағат уақытта біз ваннаны өңдеп бітірдік бүгін сіздерге біз жалпы қандай саланы көрсетеміз үй жағдайында болмаса үй жағдайында емес енді үй жағдайында үйренуге болады былай ауданда қаланың ортасында осы кәсіппен айналыса беруге болады бұл кәсіпті бастағанға сізге бір 15 мың теңге ақша жетеді енді 15 мың теңгені алдымен саласыз үйренуге өзіңіз одан кейін тағы да 15 мың теңге салып бұл кәсіпті бастап кетсеңіз болады бұдан қалатын маржа кемі 5-10 мың теңге пайда табасыз бұл саланы атағандай реставрация ванн деп аталады яғни көптеген үйлерде көптеген қалалық үйлерде аудандық үйлерде ванналары ескіріп асты сарғайып тағы да енді белгілі бір дақтар пайда болды сондықтан ол саланы ол ваннаны жаңарту керек өңдеу керек тазарту керек сондықтан оған реставрация ванн деген услуг қызмет көрсету кәсібі бар сол кісілерді шақырады қазір сіздермен біз бір ваннаны көз алдарыңызда реставрация жасап көрсететін боламыз енді жарнама жібердік клиенттер шықты бірақ көптеген кісілер үйіңізде съемка жасайық деп едік жоқ рахмет деді сондықтан амал жоқ осындай ауылда дос баланың үйіндегі ваннасын шығардық қазір өздеріңіз көргендей міне бізде ванна қалалық үйлердің әрқайсысында ванна бар және ваннаның көбісінің іші енді біраз уақыт болғаннан кейін су өткеннен кейін асты сарғайып жаңағыдай кірленіп жаңағы дақ болып болмаса мынандай да бір яғни нелер пайда болады сынғандары мына өздеріңіз көргендей мынаның бәрі бір ақаулар кірленулер сынулар тағы да басқа ал асты қарайып болмаса сарғайып кірленіп кетеді жусаң кетпейді әрине сондықтан бұл ваннаны өңдеу керек болмаса реставрация жасау керек бұның алдында сіздерге біз реставрация мебели саласын көрсеткенбіз өте жақсы маржаннан пайда тапқан кісі жайлы біздің 34 шағымда да атынып тұр мағжан ба бауыржан ба бір жігіт осы реставрация ванна саласында өте жақсы табыс тапты және де мен бүгін сіздерге бұны жай ғана енді ваннаны көрсету келген жоқ бұны жасап көрсетіп және қандай материал кететінін де көрсететін боламыз және де OLX жарнамаларын және бұның бағаларын толық анықтап көрсететін боламыз жалпы реставрацияны кемі 15 мың 25 мыңға дейін істейді 30-35 мыңға дейін істейтіндер де бар ал өзіндік себестоимец былай есептеген кезде бір 12 мың теңге себестоимец болады ал 15 мың теңгеге реставрация жасайтындар ол кішілеу ванналарға яғни 15 мың теңгеден басталады деп жарнама береді әрбір адам әрине 15 мың теңгеден басталады деп жарнама береді бірақ келгеннен көргеннен кейін есептегеннен кейін бағасы кемі 20-25 мыңға шығатын болады енді әр қалада баға әртүрлі және сіздің алатын жеріңіздің материалдардың шикізатының бағасына қарай сіз баға қоятын боласыз біз енді қымбат жерден барып ала салдық саудаласқан жоқпыз егер істеймін деген осы саланы таңдаймын деген адам болса ол кісілер арзан жерден алған дұрыс болады қазір сіздерге біз бұған қандай материалдар болмаса қандай дүниелер керек екенін көрсететін боламыз ары қарай жалғастырайық нурикті өздеріңіз танисыздар осы екі видеоға уже бізге көмектесіп жатыр үшінші видеоға уже шығарып жатырмыз нурикті алда алғаш рульдан кейін нуриктің қолынан біраз дүние келгеннен кейін осындай заттардан көмек сұрап жүрмін қысқасы мынау бізде нурик қандай аты мынау наливной акрил наливной акрил да иә осы акрилмен біз мына жерде қанша литр бар 3 килограмм 3 килограмм бар қанша теңге тұрады 13500 ғой деймін иә нарықта ең арзан баға осы ма әлде бұдан жоқ ең арзан баға осы екі түрі бар біреуі 24 сағатта атады біреуі 36 сағатта атады 24 сағатта қататын 2 мың теңгеге қымбаттау мынау 36 сағатта атады жаңағы 13500 мынаушы мынау не мынау осы екеуі бірге сатылады мынау отвердитель жаңағы қосып араластырамыз сол кезде ғана мынау сұйықтық қатады ал былай өзі қатпайды араластыру керек онда қазір біз онда процесс бойынша түгел таныстырайық сіздерді қазір осыны жасап көрсетіп реставрация жасауды сіздерге үйрететін боламыз міне тура өйстіп құйып алдық осы құйып алғанды күтеміз кішкене ағады бұл полный жан жағын бәріне құйып алу керек асықпай өздері түседі ма иә өзі өте асықпай түседі өйткені қою состав жалпы нұрик мына иісі жоқ екен да байқасақ иә иісі жоқ үйде жасайды ғой жаңағы бірақ заказ алған кезде
үйдің ішінде жасаған кезде жан-жағындағы кафельдің бәрін бумажный скотчпен скотчтап, жаңа газет төсеп тастау керек, өйткені мынау тамып кеткен жерге өте қиын кетуі. Сондықтан тазалықты сақтау керек қой. Сен бір қанша уақытта үйрендің? Мысалы, мен алдында Нұрке айтқан болатын, бізге короче қысқасы осыны түсіргіміз келді, бірақ өнім адамдарына хабарласып едік. Съемкаға түсуге ешкімнің ниеті жоқ, қысқаша айтқан кезде. Өздеріңіз көргенде біз YouTube-қа видео шығарамыз, оңайшылықпен шығармаймыз да, көптеген адамдар қарсы болады түсіргенге. Сондықтан біз тоже реставрация баған қазбанда өтір, үлкен кісілер көбінесе орыстар екен. Орыстар болғаннан кейін ол орысша айту керек, тағы да басқа оған түсіндіру вообще қиын болды да. Яғни қарсы болса, содан мен Нұрекке айттым, попросить Нұрек, давай сатып ал да өзің жасап көрші. Сол Нұрек жасап көрген, өзінің үйінде кестеген, нормально шыққаннан кейін, сіздерге дұрыс шыққаннан кейін, сіздерге осы жерде өзіміз қайтадан жасап көрсетіп отырмыз. Бұл жаңа бір рет жасағаннан шықты бұл, өте оңай. Үйрену ма? Үйрену, иә, өте оңай. Осы біз істегенімізді бірге бір қайталасаңыз, жасап шығасыз ғой. Қысқасы достар, былай қылыңыздаршы өтініш. Ер кісілер, болмаса әйел кісілер де істей береді, пайда. Жалпы сіздерге керекті құралдар өте аз жаңа бізде. Мынау акриль дедім ба? Жидкий акрил. Жидкий акрил керек, соны араластыратыңызға кестішке керек. Сосын кішкене бір мынандай бір челеңіз болса. Сосын негізі араластырған кезде біз темірмен араластырдық, болмаса бұны жаңағыдай шуруповерт сияқты мен де араластыруға болады екен. Ер кісілерге давайте мен мынандай бір ұсыныс жасайын, әрқайсыңыз реставрация ван деп дұрыстап бір баннер болмаса бір сурет жасаңыз да, OLX-қа болмаса сату маркет кезетке реклама жіберіп көріңізші өтініш. Егер жарнама жібергеннен кейін клиенттер хабарласып жатса, вот видеоны көріңіз, жидкий акрил сатып алыңыз. Тура осылай бірге бір алдында мен үйіңіздеген жасап беріңіз, болмаса тегін барып істеп беріңіз. Сіздерге уже дайын сала. Бұл салада көптеген қарасақ, көбі орыстар екен айналысатын осы саламен. Сосын бұның қымбат түрі жаңағы джакузи деген түрлері бар, соны да реставрация жасаңыз, оның маржасы вообще жақсы екен, пайда қалады үстінен. Сондықтан құры бір затты сіздерге полияда жасап көрсетіп отқан жоқпыз. Өте керемет сала, өте маржасы жақсы сала, кемі 10-15 мың теңгеге маржа табуға болады. 5 мың теңге пайда тапсаңыз да жаман емес. Күніне 2-3 заказ қабылдасаңыз 15-20 мың теңге. Айына бір 50 заказ қабылдасаңыз 250-300 мың теңгеге табуға да болады. Ал жұмыс күші көп талап етпейді. Тек кебу жағы ғана уақыт алады, ары қарай кестішкемен жұмыс істеу жағын да көрсетеміз қазір. Мынандай ағып кеткен жерлерін жаңағы кисточкамен былай түзей береміз. Жаман көрінгенімен кішкене уақыттан кейін қайтадан ағып жаңағыдай тегіс болып жатады. Құрметті достар, бір жарты сағат уақытта біз ваннаны өңдеп бітірдік, яғни реставрация жасап аяқтадық. Бұл жерде айтылмай қалған тағы да бір екі факт бар, яғни сізде егер ваннаның жанында бір дефекттер болса, сынған, кесілген, ішінде тесілген жерлер болатын болса, оны шпаклевкамен бетін түзеп, яғни бетіне жағып, түзегеннен кейін барып жаңағы акрилді жібересіз үстінен. Ал акрилдің ең арзан бағасы 12 мың теңге бағаны көрсетті, жаңа үстінде ана несі бар, үстіне қосатын. Бірге қосылады, сонымен есептегенде 13 мың теңге өзінің пайдасы шығыны болады. Ал жұмыс уақыты жарты сағатыңызды алады. Әрине бір істеген кезде заказ қабылдай бермейсіз, алдымен өзіңіз жасап көресіз. Жасап көргеннен кейін енді бұл кәсіпті бастағанға сізге бір 30 мың теңге ақша кетеді деп ойлаймын. Және де бұл видеоның соңына біз OLX-қа қалай реклама жасау керек, қалай баннер жасау керектігін сіздерге толық көрсететін боламыз. Яғни тек акрилді жасап қана емес, ваннаны өңдеп қана емес. Осы видеоның соңына дейін көрсеңіздер, біз сіздерге ең бірінші баннер жасауды, яғни жарнамаға дайын баннер жасау, жарнаманың мәтінін жазуды, одан жарнама жіберуді көрсетеміз. Егер уақыт шағын қайлы болса, клиент қабылдап, ары қарай да көрсетуге дайынбыз. Ваннаны жаңағы нені жаққаннан кейін, акрилді жібергеннен кейін,
акрил өзі біраз уақыттан кейін, яғни қалпына келеді екен, яғни кисточкамен сипалап, жасы кисточкамен түзеп шыққаннан кейін, кейде бір жерлерін андай жаман көрінеді, мысалы андай жаман көрініп қалуы мүмкін. Бірақ бұл өзі 24 сағатта кепкеннен кейін, өзі уақытымен, яғни түзу жерде болғаннан кейін, уақытымен өзі түзеледі. Яғни жап-жаңа болып келе қалады. Сонда жаңасын алған дұрыс па, әлде реставрация жасап, өзіңіздің ескіңізді жаңалатқан дұрыс па? Қайсысы пайдалы екенін өзіңіз шешесіз. Сонда құрметті жігіттер, құрметті еркістер, сіздерге бүгін біз тағы да бір сала көрсетіп отырмыз, сіздерге айналысуға болатын. Егер менсінбей қызық емес болса, онда сіз бір ақ зат істеңізші, өтініш. 20 мың теңге деп ұсынғаныңызды қойыңыз да, біз қазір баннер жасап жібертеміз. Баннер жасап реклама жіберіп беріңізші өз қалаңызда. Реставрация болған деп. Ол ексқа болмаса сату маркет кезеттерге. Болмаса реклама продвижение жасап көріңіз. Егер клиентке болса, онда қабылдаңыз. Сондықтан сізге де бір 30-40 мың теңгеге бастайтын кәсіп үй жағдайында, ауданда, ауылда емес, ауылда да болады, қалада да істеуге болады, және бұған клиенттер шығады, міндетті түрде шығады. Шықпаса мен алып келемін сіздерге. Қысқасы, видеоның соңына дейін көріңіздер. Ары қарай жалғастырамыз қазір. Құрметті достар, видеоны ары қарай жалғастырайық. Кеше біз сіздерге көрсеткен кезде ваннаны реставрациялап көрсеткен, оны жарнамалап баннер жасауын толық көрсетіп жібереміз. Баннер деген, яғни әрбір бизнесте, әрбір кәсіпті жүргізетін, оны өсіретін ол баннер. Ал енді оны қалай жазу керек, қалай жасау керек және де жарнаманы қалай жіберу керек, сол алаңдар сіздерге бүгін көрсетіп үйрететін боламын қысқасы. Давайте қазір біз бітейік. Canva деген мысалы не Google-да ашамыз. Бізге ол үшін компьютер керек, не Google-ды, не Яндекс-ты қалаған ашсақ та болады. Мысалы, Google-ды ашамыз, и мына жерге просто реставрация ванны жазамыз. Ваннаны өңдеу болмаса реставрация ванн тағы да басқа. Реставрация ванн Алматы деп мысалы шығып тұр. Осы жаңа сантехники деп шығып тұр. Қазір бетейік. Артқа қарай жүреміз, реставрация ванн Алматы. И ар жағында уже реставрацияның услугалары шығады Алматыдан. Оны ары қарай не істейміз? Яғни біз ең бірінші осы саланы таңдадық, таңдамасаңыздар, бұны қалай жүргіземіз, қалай жарнама береміз, алдымен осы сала жайлы толық информация жинау керек бізге. Бұл жайлы толық ақпарат жинау үшін алдымен NoLX-қа осындай сіз сияқты осы саламен айналысқан адамдарды тауып аламыз. Реставрация ванн задавачысы вот 18000 теңге, гарантия более 10 лет дейді. Мысалы тақырыбы да бәрі өте жақсы болып тұр. Өздеріңіз көргендей міне. Любимая ванна уже потеряла свой первоначальный вид, думайте над покупкой. Мысалы, астына үлкен текстін жазған әдемілеп. Гарантия заключения договора на вашу ванну обновится в ближайшие 10 лет без мусора и грязи, акриловое покрытие прослужит около 15 лет. Приезжаем в течение за полтора часа, я использую экологически безопасный материал для человека окружающей среды. На бағаларын қараңыздар. 1-де 5 метрға 20 мың теңге, 1-де 7 метрға 22 мың теңге, 1-де 8 метрға 24 мың теңге. Біздің кеше жасаған ваннамыз, мен айтайын, 1-де 7 метр бар ау сол ваннада, или 1-де 5 метр болды ғой деймін. Яғни 20 мың теңгеге жасайды. Себестоимостьы біз сіздерге есептеп бердік, почти 12-13 мың теңге. Яғни үстінен қалатын пайда 8-7-8 мың теңге пайда таба аласыз. Бір ваннаны реставрация жасау арқылы. Егер күніне 1-2 заказ қабылдасаңыз, күніне 16 мың, 3 заказ 24 мың теңге таба аласыз. 24 айына 20 көбейтсек, 440-480 мың теңге күніне 6-7 сағатыңызды жұмсау арқылы осындай табыс табуға болады. Ары қарай не істейміз? Енді мына жақта жұмыстарын қойып болған, бұл кісі өзіңіз көргендей. Біз просто мына тақырыбын анамнан көшіріп алуымызға да болады. Енді баннер жасайық. Баннер жасау үшін бізге мына Canva.com деген программа керек. Оны тоже Google, әрине қайтадан Google-ға жазамыз, Canva.com. Canva.com деп жазса ол сразу шығады. Canva.com жазған работайте, сообща бесплатно, создавайте потрясающие баннеры, тағы да басқа деп жазылып тұр мына жерде. Яғни ең біріншісін басу арқылы Canva.com-ға кіреміз. Canva.com-ға кіргеннен кейін біз мынақта бізде ваш дизайн деп тұрмыз, бізде реставрация ванн 20% скидка деп жасап қойғанбыз. Ал сіздерге басынан бастап көрсетейік бұны қалай жасау керек деген. Мына жерде бізде презентация, анимационный для социальных роликов, презентация для мобильных, фоны для Facebook, флайер, публикация Facebook, публикация в Instagram деп тұр, мысалы көріп тұрғаныңыздай. Бізге просто бұл жерге социальный сеттерге болмаса бір баннер керек қой. Біз бұны жаңағы Instagram-ның публикациясымен де жасауымызға болады. Публикация в Instagram дегенді бассақ, бізге дайын бір баннер шаблондар ұсынады. Яғни біз дайын шаблондарды міне көріп тұрғандай өздеріңіз дайын шаблондар ұсынып тұр мына жерде. Мынерде шаблоны деген тұр, мынерде фото, элементы дегендерді ешқайсысына баспай қойыңыз, сізге тек қана шаблон дегенді өзі кіргізіп берді, осы жерден өзіңізге ұнайтын бір шаблонды таңдайсыз. Біз мына жерде өзіміз
Наш шаблон таңдадық, мысалы, өздеріңіз көріп тұрғанда. Шаблонды астан іздеп жүріп табамыз, өзімізге ұнаған кез келген шаблон таңдауға болады. Осы шаблон таңдағаннан кейін біз не істейміз? Google-ға жазамыз. Реставрация ван. Жазғаннан кейін біз қайтадан жазамыз, картинки дегенді басамыз. Картинки дегенді басқаннан кейін бізге до-после суреттер шығады Google-да, өздеріңіз көріп тұрғандай. Енді біз осы жерден бір суретті таңдау керекпіз. Бір суретті таңдау керекпіз. Вот таңдаймыз да, біз сақран жетіп қоямыз. Санында екі сурет бар екен. Осы суретті таңдасақ та болады, болмаса мынандай суретті таңдасақ та болады, бірақ бұл кішкентай болып тұр. Жаңа дұрыс болды жаңа суретіміз. Арқа жүрейік. Осындай суреттер сақран жетеміз. Сақран жетеміз изображение. Как деген басамыз. Сақран жетеміз. Қайтадан канваға кіреміз. Қайтадан канваға кіреміз. Канва қайтадан кіргеннен кейін мына жерде загрузки деген бар. Осыны басамыз. Загрузкиді басқаннан кейін мынада бізде сурет тұр. Или загрузить изображение или видео деген басамыз да, жоғары жақтағы жағын қайтадан жүктеп аламыз. Открыть деген бассақ, жаңа суретін бізге қайтадан жүктеледі. Одан кейін суретті үстінен басып тұрамыз. Суретті бір рет бассамаймыз, бір рет бассақ бұл сақран жетілмей қалады. Сурет үстінен басып тұрып арт жағына келіп қою керек. Арт жағына келіп қойғаннан кейін біз астындағы нені қозғай аламыз. Текстерді. Қозғаймыз. Мына мелкіларды удалить етіп тастаймыз, өшіріп. Мына жерге жазамыз. Ана OLX-та біз жақсы бір тақырып көрген болатынбыз, өздеріңіз көргендей. Сол мынаны жасақ қойсақ болады. Мынаны аламыз да. Мына жерге қойсақ. Үлкен әріп болып тұрған, бұны кішірейте аламыз. 48-ге кішірейтеміз. Задвачысы 18 мың теңге деп. Енді жерде мынаны байынан қысартық қойса да болады. Не іші реставрация деген сөз. Басқа түспен бояп жаса да болады. Жирный болып тұрмай қазір. Бұған түсті де таңдап қойға болады мысалы. Қызыл түс қып. Адам көзіне жақсы көрінетін де болу керек та. За два часа деген де мысалы. Осында әдемілеп бір баннер жасаймыз да, оны жоғары жақта скачать деген тұр мына жерде бізде. Соны PDF или PNG или на форматта JPG ма, ну, JPEG па, ну, не? JPEG. JPEG форматта жүктеп алсақ, сохранитсек болады, скачать етіп алсақ болмаса. Одан кейін сурет бізде міне мына жақта тұр, дайын. Реставрацияны за 2 часа вот 18 000 теңге. Енді көбісі айтады, неге қазақша жазбайсыңдар деп. Көбінесе қазақша жазғанда дұрыс, бірақ кәсіп бастағаннан кейін біз енді халықтың өзіміздің соры өзімізге осы орысшаға көшіп кеткен, орысшаға өтіп кеткен. Бұның тағы да бір кесірлерінің бірі кезінде Совет одағында болдық, СССР-де болдық. Содан кейін орыстың астында болғаннан кейін біз орыс тілді, ол бірінші қазақ тілі, ұлттық тілі, орыс тілі қоғамда пайдаланылатын, жарнамаға пайдаланатын тілдердің бірі. Енді біз осы кәсіпте жүргеннен кейін талай жарнама жіберіп көрдік. Қазақша да орысша көбінесе қазақша жарнамаға қарағанда орысша жарнамалар көп өтіп жатады. Әрине сіздің аудиторияңызға да байланысты бұл. Сондықтан енді патриотпыз ғой бәрқайсымыз, бірақ сондықтан патриотизмнен бұрын қазақша орысша жазып екі тілде жіберіп көріңіз. Сіз орысша жарнама беріп деп сізді патриот болмастан басқа да бір жаман ойлар келмейді ешкімге. Патриот емессің бе, саған заказ бермеймін деп адамдар соны ұнамайды. Сондықтан қай тілде жазып тұрған маңызды емес, ең бастысы жарнамаға жіберіңіз. Екінші жарнамаға жібергеннен кейін қазақша орысша екі тілде жіберсеңіз де болады. Сондықтан барынша орысша да жіберіп тұруды ұмытпайық. Енді уақыт өте келе бәріміз қазақ тілін пайдаланып қазақшаға өтетін шығармыз алдағы болашақта.
Сіздерге қаз біз баннер жасап үйреттік, өздеріңіз көргендей. Канва программасы пайдаландық. Жаңа OLX-тан конкуренттер таптық, олардың мысалы нелерін біз көшіріп алдық, тақырыптарын көшіріп алдық, офферлерін. Астында копирайтинг көшіріп алып отырмыз, мына сөздер маған ұнады. Мынандайлар, мына сөздер маған ұнады. Осыларды көшіріп алсақ болады. Баға жағын қалай үлкейтеді? Мысалы баға жағында көріп тұрғандай, баға жағында қойып тастаған қанша метрге қанша қою керек, оған да басыңыз ауырып берсеңіз болады, бағалар да қойылған, осы бағаны да қоюға болады. Сонда қысқасы достар, сіздерге бүгін біз ваннаны өңдеуді үйреттік, қандай материал кететінін айттық, және де баннер жасауды үйретіп жатырмыз, және OLX арқылы өзіңіздің конкуренттеріңізді қалай тексеру керек, оның офферін тақырыбын қалай ұрлау керектігін бірге бір үйретіп жатырмыз. Енді OLX программасын қолдануды үйретейік. OLX деп жазамыз. Осыған объявление беріп сіздерге басып көрсетсек, мой профиль деген басамыз, подать объявление деген бір соң басамыз. Одан заголовка не қоямын деген сұраққа, заголовка біз жаңа жақсы тақырып тауып алдық қой мысалы, осы тақырыпты бірге бір көшіріп аламыз. Осы заголовка осын қоямыз. Рубрика бізде қандай? Бізде бұл недвижимостьқа кіреді, услугаға да кіреді. Услуги дейік мысалы. Бытовые услуги, ремонт и строительство кіреді. Отделка, ремонт, сантехника, сантехника говорит бізде. Яғни услугаңызды дұрыстап таңдаңыз. Бизнес па? Бизнес. Описание. Описание қайттан жоғары жақтан кіреміз, на описаниесін қараймыз. Главное преимущество реставрации приведенного ванна. Среди преимуществ реставрации метода налива можно отметить практически полностью отсутствие химических запахов. Так говорит, а мне много жақсы жазған. Өзімізге үшуді ұнаған, өзімізге үшуді көшіріп аламыз. Көшірбаны қоямыз, одан кейін сурет қой деп тұр. Суретке бағанда өзіміздің жасаған суретімізді, баннерімізді қоямыз яғни. Кемі 7-8 сурет келген болса, одан 8 сурет қойсаңыз да болады. Ары қарай номер телефон қоямыз, керек болса адрес та қоямыз электронды. Контактное лицо. А, там жазамыз. Улан. Средний пункт. Алматы. Алматы, анамно. Суретті қойдық, панер қойдық, ана жазылық, ана жазылық. Таша апубликовать деген басамыз. Индекс қой көрек ол. Алматы. Индекс. Алла болмай деген боларды. Енді мынау бізді кіршам ұстайдыр ма? Бәрі таңналды, бәрі қойылды, апубликовать деген басамыз. Одан кейін жарнаманда үш түрде беруге болады. Легкий старт, быстрый продажа, турбо продажа. Легкий старт 3 күн бойы топта тұрады. Быстрый продажа 7 күн бойы тұрады. Және 3 рет жоғары көтереді. Турбо продажа 30 күн тұрады. Және де 9 рет жоғары көтереді. Және VIP объявление 7 күнге дейін VIP-та отырады. Ол 5500 теңге. Енді сіздерге бір жеңіл болу үшін 9 теңгеден бастаған дұрыс ау демейлі, тегін беруге де, тегін беру үшін просто мынаны шығып кетеміз ғой, тегін беру үшін. Иә, ол үшін болды, бар қойды. Иә, уже кетіп қалды ғой, пайда халява, иә. А уже мына жақтан белгілі бір услуганы таңдамасаңыз, бұл уже тегін кетіп қалады. Ал егер легкий старт таңдасаңыз, ол ақылы кетеді. Егер салатын ақшаңыз болмаса, онда тегін жібересіз, обновить ете саласыз. Одан кейін жарнама кетті ма, кетпеді ма, қайдан білеміз? Объявление деген басамыз. Ожидающий деп тұр мысалы мына жақта. Міне ресторация ванна за 2 часа деп. Біздің міне объявление скоро появится на сайте, яғни жақын арада біздің жарнамамыз сайтта пайда болады OLX-та.
Құрметті достар, көрдіңіздер ме? Өте қарапайым жасау жұмыс істеу. Біз сіздерге бүгін баннер жасауды үйреттік. Канваға кіруді, баннер жасауды, одан кейін OLX-қа кіруді. Керек болса OLX сабақтарымды қосымша берейік, егер түсінбесеңіздер. Ваннаның реставрация жасауды көз алдыңызды жасап дәлелдеп бердік. Яғни құры сөзбен емес, іспен, жұмыспен дәлелдеп көрсетіп отырмыз. Клиенттер звондап отыр ғой маған. Қалжайдым. Қысқасы, егер бұл сала қызық емес болса, просто жанама беріп көрейінші деген ол болмайды. Өйткені айналысатын кісілерге сіз аяғынан шаласыз ғой, былайша айтқанда жанама қойып кетсе тағы да болмайды. Хабарласса, а мен жасай алмайтын едім, просто салып қойған едім деген оймен ниетпен саған болсаңыз, онда бұлмен айналыспай қойыңыз. Өйткені айналысатын, шынымен назарын аударып айналысатын жігіттің сіз клиентін құртасыз. Ал егер шынымен айналысам, міне жасаймын деген адам болсаңыз, алдымен кеше біз сізге көрсеттік. Акрил сатып алыңыз, бір екі ваннаны жасап көріңіз, одан кейін барып жарнама беріңіз, сұранысты анықтаңыз. Яғни сіз үлкен шығынға түспейсіз бұл кәсіпті бастау үшін. 20 мың теңге әр кезде сізде шығын болады. 20 мың теңге 20 миллион 200 мың теңге ақша емес. 20 мың теңгеге тестер тетіп көресіз, өзіңізге дәлелдеп көресіз, одан жарнама жіберіңіз да. Енді 12-13 мың акрил сатып алыңыз, бір 1200 мың теңге жолыңызға, 1200 мың теңге OLX-қа жарнамаңызға. Даже 20 мыңдан кетпейді, 15 мың теңгемен бастауға болады. Сонда шынайы ниетіңіз, ойыңыз болса осы кәсіпке, онда осы кәсіппен айналысуға жарнама бере беріңіз. Егер ойыңыз, ниетіңіз ештеңе жоқ, просто жарнама беріп көрейін деген, ол болмайды. Сөйткені сол қаладағы сол адамдардың қашқан кезде клиентский базасын құртасыз. Сөйткені сіз жарнама берген, сізге хабарласады, клиент хабарласқан, сіз тұрсаңыз ар жақта. Мен білмеймін, мен просто жарнама беріп көрмеймін, ол болмайды. Сондықтан бір-бірімізге жанымыз ашық, кәсіп таппасаңыздар осы кәсіпті таңдаңыздар. Шынайы ниетіңіз болса осы кәсіппен айналысыңыздар. Сіздерге бәрін пошагово сабақтарын беріп көрсетіп отырмыз. Сондықтан алға. Құрметті достар, алда тағы да қосымша айтарымыз, ертең бізде тағы да бір видео шығады. Гибкий камин деп атайды, не болмаса декоративный камин деп атайды осы саланы. Еріксіздерге біз осы саланы тағы да тегін беретін боламыз. Осы саланың жасалу технологиясын бәрін көрсетіп үйрететін боламыз. Өзіміз тестілеп жарнама жіберіп көрдік. Сұраныс өте жақсы, өте керемет болып тұр. Мен айтарым, әр қаладан бір 10 адамға или 15 адамға осы саланы тегін беремін. Тегін бергенде әрқайсыңызға да беруге де болады, бірақ конкурент көбейіп кетеді. Сондықтан мен әр қаладан 15 адамға тегін берсем деген ниеттемін. Сондықтан біздің YouTube каналда болыңыздар. Видео шығасығанда кім көріп үлгереді, сол кісі алып үлгереді. Ал кім бір айдан кейін көріп хабарласса, ол кісілер өкінішке орай ала алмайды. Или бәріне бере береміз. Жақсы. 15 адамға берейік па? Ладно, 15 адам. Әр қаладан 15 адам. Қызылордадан 15, Атыраудан 15, Ақтөбеден 15. Бұл кәсіптің негізі технологиясын сатып алсаңыз бір 300-400 мың теңге болатын шығар, білмеймін қанша болады. Біз бұны бір белгілі бір конкурстан ұтып алдық технологиясын. OLX-тан қарадық, сатамын үйретемін дегендер бар екен. 30-20 мың теңге деп қойған, оларға шықсақ тура біздегідей технология жоқ екен. Қарапайым бір тупой шаблондарды беріп қойыпты. Ал бізде видео урок бар, 15 видео урокпен технологиясын неге ететін материалдар тағы басқа түгел беретін боламыз. Сондықтан біздің каналға тіркеліңіздер, жазылыңыздар, комментария жазыңыздар. Алдағы уақытта біз сіздерге теплица бизнесін көрсететін боламыз, осы 1-2-3 күнде барып. Сондықтан бізбен бірге болыңыздар, әлі алда талай осындай тегін салалар, жақсы нишалар беретін боламыз. Жалпы лайк басыңыздар, комментария жазыңыздар, достарыңызға, туыстарыңызға бәріне бөлісіңіздер. Қысқасы бүгінгі видео сіздерге пайдалы болды деп ойлаймын, пайдалы болса комментария жазып өтіңіздер. Алдағы уақытта қандай сала түсірейін, сол жайлы комментарияға тағы да жазып өтіңіздер. Сіздермен біз алдағы уақытта нәске шығару жайлы алда сұраған болса, соны түсіретін боламын. Теплица сұраған болса, оны да түсіретін боламын. Сосын бір ерекше сала дегенсіздер, оны да түсіретін боламын. Сосын өндірісті айтқансыздар, оны да түсіремін. Яғни бізде қазір екі видео кезекте тұр. Тағы да екі видео тегін беретін видеолар тұр, өзіміз жасаған. Егер біз бір кісіге барып түсіретін болсақ, ол кісі соңында өз условиясын айтады, не сатады, не көрсетеді, тағы да басқа. Ал егер өзіміз жасасақ, біз бұны тегін беретін боламыз. Тура осы реставрация ванна сияқты, ваннаны өңдеу сияқты. Енді ертеңде тағы да тегін өте керемет сала береміз. Тек 15 адамға бір қаладан. Сондықтан бізбен бірге болыңыздар. Уведомлениені басып қойыңыздар. Видео шыққанда сіздерге ескертіп отыратындай. Міне Ұлан Құрманғалиевтен видео шықты, көрді, ұтып ал ананы дегендей. Қысқасы сау саламатта болыңыздар. Tell you something, all that glitters ain't gold. Hey, hey.
далы, далы.